Спорт жаңалықтарына кезек берсек. Футболдан Қазақстанның премьер-лигасы жалғасып жатыр. Кеше біріншіліктің 9-ші тур аясында жергілікті Қызылжар СК футбол клубы мен Астана командасы кездесті. Сырт алаңда өткен ойын елордалықтардың жеңісімен аяқталды. Алғашқы тайм тартысты өтті. Құрамалар бір-бірлерінің қақпаларына алма-кезек шабуыл жасағанымен гол соғылмады. Матчтағы есеп тек 79-ші минутта өзгерді. Астаналық Джорджи Диспотович көзге түсіп командасын алға шығарды. Ал 3-ші минуттан соң Марин Томасов шеберлігімен танылып есепті 0-2-ге жеткізді. Осылайша қызылжарлықтар чемпионатта кезекті рет жеңілді. Бұл кездесуден соң жергілікті ұжым турнирлік кестеде 10-шы орынға төмендеді. Біздің жігіттер келесі ойында 13 мамыр күні қызылордалық Қайсарға қарсы Қарасай стадионында өткізеді.